Ассалаумағалейкум ағайын. Бүгін Арқалық қаласының әкімі Асанов мырзаның халық есеп беру жиналысына қатыстық. Жиналыста көтерілген мәселелер тым ауқымды мәселе көтерілді деп айта алмаймын. Себеп қойылған сұрақтарда өткен сұрақтар қойылмады. Оған себепті білесіздер, жиналған халықтың басым көпшілігі сол әлеумет салада жұмыс істейтіндер, бюджет саласында жұмыс істейтіндер келген екен. Жалпы театрында лық толы болды. Мұнда бірінші рет көруім. Сосын сұрақтарда сол маңайдағы азғантай сұрақтар болды. Маған бір екі сұрақ болды. Талғат Жаңабаев деген жігіт бар ғой, сол кісінің қаламыздағы анау көмірге көшкеннен бері жиналып қалған күлдің жалпы несі 13 мың тонна күл жиналып тұр екен, әкім айтсын. Ол күлді болашақта не істейсіңдер, бұл экологиялық катастрофаға алып келмей ме деп еді. Оны көмуге ақша сұрап жатырмыз деді. Алдындағы айқайлатып, ойбай, күлден кірпіш шығарамыз, ол кірпіш Астанаға береміз деген, ол жай әңгіме болып қалғаны айтылды. Екінші мәселе, қаламызда қазір қаншама құрылыстар жүріп жатыр. Сол құрылыстардың шыққан мұз қоқыстардың барлығы заңсыз төгіліп жатқанын әкім айтты. Өйткені оны свалкаға төгуге, қоқыс алаңына төгуге рұқсат жоқ. Сондықтан да заңсыз төгіп жатырмыз деп айтты. Енді ол шындығында солай шығар. Енді мен бұл экология маманы болсын білмедім, бірақ енді заңсыздыққа солай барып жатыр екен. Жалпы тағы да айта кететін мәселе, коммуналдық төлемдер бойынша Арқалық қаласының коммуналдық төлемдері Қазақстан бойынша ең төмен. Оның қазір көтеріліп жатқанына ешқандай әкімнің қарсылығы жоқ екен. Антимонополия комитетпен келісіліп көтеріліп жатыр. Бірақ қазір бізде Қазақстан бойынша көтерілген коммуналдық төлемдер қазір халықтың қалтасын ұрып жатқаны белгілі. Бірақ енді әкімнің айлығымен қарақапайым халықтың айлығын салыстыра алмайсыз. Әкім қарсы болмағанда халық бұған қарсы екені белгілі. Бұл бір мәселе. Сосын тағы бір мәселе айтылғаны, қазір қаламызда білесіздер, әлеуметтік нан деген тұжырым бар. Сол нанның сатылуына қаланың билігі қарсы екен. Билігі болғанда әкім Әмірхан мырза ол арзан нанды алып, халық жеу үшін емес, өзінің жануарларына беру үшін қолдану мүмкін деген тұжырымын айтты. Нанның бағасы 250-300 теңгенің көлемінде болу керек. Себебі нан пісіретін адамдарда табыс табу керек деген тұжырымда болды. Тағы да айта кететін мәселе, қаламыз бойынша инвестициялық жобалар дейді ғой. Мынау Каулин совхозында ашылған шиыршық тас өндіру карьері, сосын Арқалық сіздің жанында ашылып жатқан шиыршық тас өндіретін карьерлердің жұмыс басталғаны белгілі. Олардың қандай заңды құжаттар бар туралы екен сұраудың ыңғайы болмай қалды. Енді естен шығып кетті. Ол экологиялық қаншалықты экология зиян екенін де білу керек еді, бірақ ол туралы ештеңе айтылмады. Тағы да айта кететін дүние, қаламызда істеліп жатқан жұмыстардың барлығы сол қасбеттер, мына қапталып жатқан үйлер, балкондардың балкондардың қапталу барлығы тек қасбет деген. Қасбет дегендер білесіздер, көше жақ беттерін ғана, ертең президент кейін жүріп өтетін жақтарын ғана істейтін болды. Енді ол жартылай жұмыс деп есептеймін өз басым. Одан да толық істесе дұрыс болар еді. Бұл менің жеке пікірім. Тағы да қаламыздағы ең үлкен жұмыс орнын беріп отқан алюмин құрылыс туралы сұрақтар қойдым. Ол сұрақтар бойынша әкім тендерді ала алмай жатқан, тендер бәріне бірдей, тендерді ала алмай жатқан ол мекеменің салықты дұрыс төлемеуінен болуы мүмкін, не бағаны түсірмеуінен болуы. Ал бізге түсіріп арзанға алған мәселелерді көріп жатсыздар, қандай жағдайда болып жатқанын. Сапасыз жүрген жұмыстармен соттасып жатырмыз деді, ол жылда айтылатын дүние. Енді тағы бір айта кететін инвестициялық тұжырымдары бар, инвесторлар келіп жатыр деген. Ұрпақ Агро қазір 4 жылдан бері ме, 5 жылдан бері бордақ алаң саламыз деді, енді қой әкелеміз дегендей ұсыныс айтқан екен, 1 миллиард 800 миллион деймін, бірақ ол дәл қашпаған сиырдың уызы болып тұр. Ендігі мәселе мынау алуа Қараторғайды қойға толтырамыз дегендерді әзірше сол сөз жүйінде болып отыр екен. Енді бір нететін терилейтін завод өзінің жұмысын бастапты.
15 адам жұмыспен қамтылып жатыр деді. Жалпы жобасы кезең-кезеңмен алғанда 10 миллиард теңге Қытай компанияларының инвесторларымен 10 миллиард теңгелік жұмыс атқарылады. Жылына 65 мың дана тері иленеді деген ұсыныс, сондай бағдарламалар айтылды. Енді тағы алып қосатын не бар жаңағы неден? Сол жаңағы қарттар ұйымының басшысы Түбекбай Аубакиров ақсақалдың айтуына Алланың да Тоқаевтың да Назарбаев торғайға 34 жылда бірінші рет назар ауған екен. Сол ауғанның арқасында қаламызға көптеген қаржылар бөлініп жатыр. Ең бастысы Алланың назары бола ма, ол Тоқаевтың назары бола ма? Кеше оян қазақ деп қазағын оята алмай кеткен Міржақыптың 140 жылдық мерейтойына байланысты елімізге президент Тоқаев келетінін білесіздер. Соған байланысты бөлініп жатқан қаржылар екені де анық. Ең қызығы қаламыздың салықтан түсетін ақшасы 4 миллиардтың, ол жақ 4 миллиардтың жобасында екен. Ал бюджетте басқа бөлінетін ақша, сырттан донорлық болып алатын ақшамыз 32 миллиардтың көлемінде екен. Бұндай баттан күйік жылда бола бермесін білуіміз керек. Өйткені себеп жаңағыдай өзің 4 миллиард теңге табыс тауып, қалған 30 миллиардын сырттан бере бермейді. Ол биыл Тоқаев келгенсін осындай қаржылар бөлініп жатуы мүмкін, одан кейін бұл қаржылар бөліне бермейді. Тағы бір айта кететін мәселе, кешегі еліміз бойынша қайтарылған қаржы дейді, қайтарылған қаржылар бойынша қылмыстық жазаға тартылып сотталып шығатын Боранбаевтың компаниясының 1 миллиард 100 миллионға бөлген ақшасына қаламызда 2 мектеп салынып жатыр. Спорттық мектеп сол екен, ол енді күзге дейін бітетін түрі бар. Жалпы айтқанда осындай жағдайлар, қаланың орташа айлығымыз қанша екенін білмедім, бірақ жалпы менің ойымша орташа айлық арқалық бойынша 120-130 мың көлемінде. Себеп көптеген техникалық қызметкерлердің барын алатын 85 мың. 85 мыңға 20%-ке көтерілген әлеуметтік төлемдер төлейтін болса, халықтың әл-ауқатын бақылай беріңіз. Арнайы сұрақ қойдым, осы әлеуметтік салаға жауапты Раушан Омарова. Әлеуметтік төлем алатын кісілердің саны күрт артып кетті. Бұның неге артып кеткен туралы толық жауап ала алмадым. Оған жалғыз себеп халықтың әл-ауқаты жылдан жылға төмендеп бара жатыр деген сөз. Бұл мемлекеттің, Тоқаевтың жаңа Қазақстанның саясаты ма, әлде біздегі Арқалық қаласындағы биліктің саясаты ма, әйтеуір осындай жағдайлар болып жатыр. Әлеумет көшеде жүретін автобустар туралы әңгіме қозғалды. Бір сұрақ қойды. 232 миллион теңге 2 маршрутқа субсидия төлейді екен. Тағы да бір не қосу үшін оны облыстық бюджеттен субсидия сұрауымыз керек деді. Жалпы көтерілген мәселе осындай. Қалғандар жаңағы дамып жатырмыз, жақсымыз. Жұмыс орны туралы, қанша жұмыс орны ашылып жатқаны, қанша қалай даму болатын туралы. Бізде шынымен керемет дамығаны кәсіпкерлік сала. Оны жасырмауымыз керек. Қаншама сауда үйлер салынып жатыр, қаншама тойханалар салынып жатыр. Ол жағынан ешқандай сөзіміз жоқ. Аман болайық ағайын, барыңыз аман болайық. Еліміз дами берсін.